Биыл індетке қарамастан ауыл шаруашылығы құрылымдары кедергісіз жұмыс істеді. Құрғақшылықта аграрийлердің жақсы өнім алуына тосқауыл бола алмады. Енді диқандар еңбектің жемісін көріп жатыр. Мол табысқа кенелген Мамлют аудандағы серіктестіктер мен шаруа қожалықтары биыл ауыл еңбеккерлеріне сыйақы беруді көздеп отыр. Тақырыпты тілшіміз сабақтасын. Мәмбетов ИК командиттік серіктестігі облыстың бетке ұстар шаруашылықтарының бірі. Биыл жергілікті аграрий 25 мың гектар жерге дән сіңіріп, мол өнім алды. 2020 жылдың қиындықтарына қарамастан гектар берекелігі 20 центнерден айналды. Бұған қоса серіктестік мал шаруашылығымен айналысады. Қарамағында 2000-ға жуық ірі қара бар. Осылайша қос кәсіпті дөңгелетіп отырған аграрий 240 адамды қысы жазы жұмыспен қамтып отыр. Осы жылы да дәстүрге сәйкес командиттік серіктестік қызметкерлеріне сыйақы бермек. Жақсы көрсеткішпен аяқталғалы тұр. Бір қуанышы сол. Соның арқасында, соның есебінде қазір біздің енді құдіретіміз жетіп тұрдағы, мынау қазір осы шаруашылықтың еңбеккерлеріне премия беріп, 13-ші заработ, 13-ші заработный плата дейді ғой, орысша. Сол 13-ші жалақылық сол несін төлеуге сондай мүмкіндігіміз туындап тұр. Сондықтан да осы қазір халқымыз ақын соның бәрін алып отыр. Мынау енді осы тәуелсіздіктің қарсаңында осындай премия алып ел жұртымыз сөйтіп атса, ол енді нұр үстіне нұр. Серіктестік тәжірибесі аз, жас мамандарды жұмысқа алуға сескенбейді. Биыл серпін бағдарламасының түлегі Асылжан Тоқболат осы шаруашылықта еңбек жолын бастады. Компанияда жұмыс істеп жатырмын. Жұмысқа тұрғаныма 5 ай болды. Мамандығым машина строение, машина жасау. Қазіргі таңда осы жерде контролер механик болып жұмыс істеп жатырмын. Осы тәуелсіздік күніне орай компания бізге премия тағайындады, премия беріп жатыр. Және 13-ші жалақы берейін деп жатыр. Қызыләскерская серіктестігі де егінмен қатар етті бағыттағы ірі қараны өсірумен айналысады. Биыл пандемияға қарамастан жергілікті шаруа өз жұмысшыларына сыйақы беруді шешкен. Поголовье у нас 493 головы. Шаруашылықта 493 ірі қара бар. Менің қарамағымда 8 адам еңбек етеді. Орташа жалақы 90 мың теңге бізде. Ең бастысы тұрақтылық бар. Биыл еңбекақымыз 10 мыңға көбейді. Бұған қоса тағы сыйақы берейін деп жатыр. Қызыләскерская серіктестігі жеке инвестицияларына биыл техника паркын кеңейтті. Обновились на 75%. Биыл біз автопаркімізді 75%-ке жаңарттық. Бұл мақсатқа 350 миллион теңге жұмсадық. Екінші жыл қатарынан жұмысшыларға сыйақы төлейміз. Кәсіпорында шамамен 142 адам еңбек етеді. Биыл серіктестік Қызыләскерге қатынайтын жолды жөндеуге қажет жобалық сметалық құжатты да әзірледі. Қызыләскер мен Раздольный ауылдарын байланыстыратын жолдың ұзындығы 17 шақырымды құрап отыр. 30 жыл бойы жөнделмеген жол енді келер жылы жөнделетін болады. Бұл мақсатқа жалпы аудан бюджетінен 500 миллионнан астам теңге бөлінетін болады. Аманжол Нұртазин, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.